Сапар автовокзалы 18 бағыт бойынша халыққа қызмет көрсетеді. Ресейдің Орынбор, Уфа, Орск, Новотроицк қалаларына жолаушы тасиды. Сондай-ақ Ырғыз бен Ойылдан бөлек аудандардың барлығына қатынайды. Ырғызға автобустар 2016 жылдың қаңтарынан, ал Ойылға желтоқсаннан бері қатынамай қалған. Өйткені автобустары бар жеке тасымалдаушылар бұл екі ауданға барып келетін жолаушылардың аздығынан тендерге қатысудан бас тартқан. Әйтсе де автовокзал қызметін пайдаланатындар облыста көптеп саналады және бұл адамдарға вокзалдың бүгінгі сыйқы еш ұнамайды. Мына отырғыштарды сұлу жоқ сияқты. Білдікқа мен осы автовокзалға бірінші рет келіп тұр едім. Оншанап тұрған жоқ. Жан жағы бір көгал не болатын еді. Қазір бәрі ұсылуы болу керек қой. Қазір жағдайға байланысты. Туалетке невозможно, круге сасық. Сосын сат үште посадка, значит, үште жүру керек, үштен кет, әлі жоқ посадка. Кішкене тәуірлеу болған жақсы ғой. Кішкене анау фонтаны жұмыс істеп, өйтіп-бүйтіп жаңағы демалатын жерлер болып, мынау астыда отырмыз мінекей. Сол енді басқа не айтамыз енді. Тағы ол істелетін нәрсе көп қой, істесе ол қолға алса. Оны түрлі ана скамейке ме әді, мусорке отырды, бачки. Іші салқын қыста вокзал, автовокзалдың іші. Сапар автовокзалы 1970 жылдардың соңында тұрғызылған, бүгінде жекенің иелігінде. Қожайындары 2008 жылы вокзалды қайта жарықтандырудан өткізген. Ну, автовокзал, вы как видите, это давно здесь ремонт проведен, можно сказать, как бы на европейском уровне. Вокзалдың сырты, ішіне жөндеу жұмысы еуропалық дәрежеде жүргізілді. Аумақты көгалдандыру жұмыстарына баса назар аударамыз. Көк шөптерді қию, күтіп ұстауға көңіл бөлеміз. Ауланың тазалығы бақылауда. Құлақпен естігенімізбен көзбен көргеніміз еш сәйкес келмейді. Өкінішке орай аулада жолаушылар отырып тынығатын жер жоқ. Орындықтар қирап жатыр. Аяқтың астындағы ескі асфальт әбден мүжіліп таусылған. Бүгін автовокзалдарға тексеру жүргізген комиссияда вокзалдың сыйқына көңілдері толмайтынын жеткізді. Бұған дейін де біз кезек тексеру жұмыстарын жүргізіп ескертулер бергенбіз. Кейбір кемшіліктер жойылған. Кейбір кемшіліктер өкінішке орай әлі жойылмай отыр. Соған себепті қазір біз қосымша тексеру жүргізіп отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, қазір біздің қаламызда осы 42 айында үлкен-үлкен іс-шаралар ұйымдастырылмақшы. Негізгі қонақтарымыз түгел осы біздің әуежай, темір жол жаңа автовокзалдардан келетін болғандықтан біздің басты назарда алуымыз керек. Сол себепті қазір күнделікті қадағалауға алатын боламыз. Қазір өздеріңіз байқап тұрғандай мынау Сапаржай маңында көгалдандыру жұмыстары нашар жүргізілгендігі, орындықтардың құлап жатқанын түгел байқап тұрсыздар. Сол туралы ескерту қағаз берілетін болады. Уақытында сол кемшіліктер жоюға, ал ол кемшіліктер жойылмаған жағдайда заң алдында қажетінше талап қойылатын болады. Сапар автовокзалының алдында кеуіп қалған жалғыз субұрқақ тұр. Қай уақытта жұмыс жасаған еске түсіру қиын. Айналасы мүлдем абаттандырылмаған, көк шөптен қылтанақ табу да қиын. Сапардың иесі менің ол жерге қатысым жоқ деді. Комиссияның басында жүрген қала әкімінің орынбасары Жандос Байырханов болса, жер осылардікі дейді. В этом году было постановление акима города об отказе нам продлении аренды. Субұрқақ тұрған жерді жалға алу мерзімін ұзартуды сұрағанбыз. Біздің сұранысымыз қанағаттандырылған жоқ. Ол жөнінде қала әкімінің осы жылғы қаулысы бар. Прилагающая территория, где расположен фонтан, мы им продлили аренду. Олай емес, ол жерді жалға беру мерзімі ұзартылды. Ал субұрқақтың жұмыс жасамай тұрғанына бірнеше жыл болды. Автовокзал айналасындағы жерлер сіздердің жеке меншіктеріңізде. Біз тек бір бұрышты ғана сіздерге жалға беру мерзімін ұзартқан жоқпыз. Өйткені ол бұрышқа батырдың ескерткіші орнатылады. Бұл нысандағы әр кемшілікке жеке-жеке хаттама толтырылатын болды. Қожайынына айыппұл салынады. Ол да сабақ болмаса, жалға берген мемлекеттің жері қайтарып алынады. Комиссия экспресс автобекетіне де соқты. Салыстырмалы түрде мұнда абаттандыру, көгалдандыру, тазалық жұмыстарына көңіл бөлінетіні байқалады. Комиссия тоқтап қалмай осы істерді жалғастыруға жеттігін ескертті. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік.